Трамп өлді деп шулады батыс. Жалпы бұл ақпарат не үшін айтылды? Киевтің даласын орыстың оғы тағы да өртке оранды. Тек соңғы бір аптада Украинаның басты астанасы Киевте 30-ға жуық адам өлді. Болгарияға қонуы тиіс Еврокомиссияның басшысы Урсуланың ұшағы әзер қонды. Бұл ұшаққа орыстың шабуылы бар болуы мүмкін дейді. Және Зеленскийдің орнына Залужный келуі мүмкін деген сыбыс естіліп жатыр. Бұл туралы бәрін рет-ретімен айтып беремін. Армысыздар ма ағайын? Менің есімім Аида Қыдырбай. Украина 8 жылға созылған іс-сапар кітабының авторымын. Киевте 8 жылдан астам тұратын қазақтың түрімін және қазір Европада, Киевте тұратын және осы жақтан ақпарат тарататын қазақ тілшісімін. Арнама жазылыңыздар, комментарий қалдырыңыздар, кітабымды алып оқыңыздар. Бұл аз да болса маған көмек береді. Қазақ тілді ақпараттың ютубтың кеңістігінде алға жылжуына мүмкіндік беретін осы аз ғана факторлар, сіздердің қолдарыңызда тұр. Сондықтан барынша қолдап, комментарий жазып, Европада, қазақтың жерінен айдалада тыс жерде жүрген тілшіні қолдауға сіздер де барынша ат салсыңыздар. Соны жасайтын адамға басымды иіп үлкен алғысымды айтамын. Сонымен онда жаңалықтарға көшейік. Осы аптада Трамп өлді деген ақпарат шықты. Оны батыстың бақ құралдарының өздері жазды, талқылады, бірақ 2-3 күннен кейін Трамп байланысқа шықты. Сондықтан бұл ақпарат жалған. Әрине, соғыс енді басталған кезде бізде Путин өлді, Путиннің орнына оның двойнигі келді, Путин баяғыда өліп қапты, оны жаңағы бір адамдар көрген екен деген сияқты ақпаратқа біз де сенуші едік. Өйткені әлемде зұлымдықпен жаңағы күрескен кезде сол зұлымдықтың басты иесін өлтіруге бәлкім соғыс болып жатқан елде біздің психологиямыз бәлкім солай өз-өзімен құрастырып алуы мүмкін. Жалпы Украинада сондай бір қатты соғыс енді басталған кезде сондай бір жаңалық болатын. Бірақ бертін келе көзіміз ашылғаннан кейін ешқандай да Путин, ешқандай да Трамптың әрине өлмейтініне көзім жетті. Өйткені олар ең қорғалған адамдар, өйткені олар әлемдегі ең бай адамдар, өзінің үрім бұтағын байлыққа бөлеп отырған адамдар, соғыстан мыңғырған ақша тауып отырған адамдар, олар өлмейді. Сондықтан пенде болғаннан кейін, адам болғаннан кейін 90-ға келіп 100-ге бөлуі мүмкін десе де, дәл қазір өле қоятын Трамп та жоқ, дәл қазір өле қоятын Путин де жоқ. Сондықтан бұл ақпараттың жалған екені әрине анықталды. Керісінше Путин күннен күнге қазір әсіресе күз басталған кезде, күн суыта басталған кезде Украинаның даласын одан әрі өртке орап, тек соңғы бір аптада Киевтің өзінде, Украинаның басты астанасында 30-ға жуық адам өлді. Ал соғыстың майдан шебінде қаншама адамның қырылып жатқанын айтпаса да түсініп отырған шығарсыздар. Өйткені жаңағы олардың басып алған 4 облысы бар, Херсоны бар, Херсон аймағы бар, Запорож бар, Харьков бар. О жақта бір күнде 10 адамға дейін өлетін кездер болады. Өйткені жаңағы үлкен зымырандар, оның үстінде бомба, қазір дрондардың өзі бұрынғыдай 100-ге жуық емес, бір күнде 500-ге жуық дронды жіберуге Ресейдің ақшасы да, күш қуаты да жетеді. Украинада қолын қусырып отырған жоқ. Ресейдің даласына, әсіресе мұнай өңдеу зауытына қайта мүмкіндігі келгенше дрондарды жіберіп жатыр. Бірақ салыстыра кету үшін айтайын, бізде 3 мұнай өндіру зауыты болса, Ресейде 90-ға жуық мұнай өндіру зауыты бар. Сондықтан оның 3-ін көзін құртса да әрине өте үлкен жетістік. Бірақ айдаһардың 7 басы сияқты ғой, бір басын құртсаң да оның 6 басы әрине осындай алып елді байлыққа бөлуге барынша мүмкіндігі бар. Сондықтан оған бір Ресей қатты бір мүсәпірланып қалды, Ресей қатты бір кедей болып қалды деп айтуға болмас. Бәрібір соғысты жалғастыруға мүдделі ел. Мен сіздерге өте бір қызықты ақпарат айтайын. Бірінші
қыркүйек білім күніне орай Ресейдің 11 сынып оқушыларына арналған жаңа тарих кітабы жазылды. Және бұл кітаптың авторы Мединский және МГО-ның жаңағы ректор. Бұл екеуі бірігіп жазған кітапта тұнып тұрған өтірік, тұнып тұрған жалған ақпарат, Ресейдің жаңа үлкен алып 140 миллион халық ел болса да, ол әрине өзінің болашағы болғанда жаңағы балаларға беретін білімді қазірден бастап ойластырып жатқан ел. Әсіресе Путин өзінің билігін сақтау үшін, балалардың миын ашыту үшін, тарихты бұрмалау үшін, ақтаңдақ беттерді жабу үшін, жалған ақпарат беру үшін, көршіге деген зұлымдықты арттыра беру үшін, Украинаның адамдарын, Украинаның халқын нацист, жаңағы неонацист, Украинаның жері емес, ол орыстың жері, ол орыстың бұрынғы жері деген баяғы сасып кеткен риториканы, шовинизмді ары қарай арттыра беру үшін жаңа тарихи кітапты жазған. Оны әрине біздің ашық айтпайды ешқандай бақ құралдары, бірақ оқып қарап біліп отырсақ, әрине өзінің балалары үшін жаңа тарих кітабы. Бұл ең өкініштісі, 11 сыныпқа арналған тарих кітабы мемлекеттік болғаннан кейін, жаңа федералдық болғаннан кейін, ол барлық бала оқуы тиіс және міндеттелген оқу құралы болып табылғаннан кейін, әрине 11 сынып оқушылары 1 қыркүйектен бастап жалған өтірік ақпаратқа, сол ақпаратты өсіп біліп, ары қарайда Украина халқын жек көру үшін барлық жағдайды жасап жатыр қазір орыстың билігі. Мысалы, ол кітапта, маңдай кітап десек қалыңдығы, соның 1/3 әрине олар Украинаның нацистеріне арналған, Украинаның жері, оның ішінде Донбасс, Луганск. Менің бір комментариімде шынымен де Донбасс пен Луганск орыстың жері ме деген сұрақ қойыпты. Менің бір оқырманым жауап беріп өтейін. Бұл шекаралас аймақ. Донбасс, Луганск деген орыстарға тиіп тұрған екі халықтың арасын 2 шақырым шекара байланыстырады. Бізде мысалы 7 шақырым орыстармен бізде шекара. Украинада ол 2 шақырым. Сол Донбасста, Луганскта 7 миллион, 8 миллионға жуық адам тұрған. Кезінде ол жер өте үлкен дамыған, тіпті Бейонстың өзі концерт қойған, сондай өңір болған, өте дамыған, жаңағы шахтерлары бар. Сол аймақты орыстар жаңа Қырымды басып алғаннан кейін, сол аймаққа да май шелпекке көздері түсе бастайды. Өйткені ол жерде халық орысша сөйлейді. Сол орысша сөйлеген халықты жақтамақ болып, Ресей әрине ол жерде жаңағы қаншама ақшасын бергеннен кейін, ол аймақты Донбасс өз алдына мемлекет болу керек деген сияқты жаңағы бүлік шығарады. Сол бүліктің арқасында енді Донбассты көріп отырған шығарсыздар. Қазір Донбасс болсын, Луганск болсын, ол әрине толық әлі Ресейдікі емес. Бірақ қаншама сол жақтан қашып шыққан украиналықтарды білем. Ол жерді Ресей өзімдікі деп жариялағаннан кейін, сол жерден басталған соғыс әрине кейін бүткіл Украинаға тарайды. Яғни сол орыстың міндеттелген 11 сыныпқа арналған кітабында сол Донбасстың даласын украиналық нацистер бала өліміне айналдырды деп, ананы әсірелеп, ешқандай фактілерге сүйенбеген тарих кітабы, соны өскен бала, мысалы 11 сыныпта баланың аналитикалық, сараптамалық ой болмай, сол кітапты қылқытып жұта бергеннен кейін, олар кейін өскеннен кейін өзінің көршісі Украинаны шынымен де нацист, шынымен де сол Донбасстың балаларын орыс тіл үшін өлтірген екен, мына соғысты бастамауға біздің биліктің басқа жолы болмаған екен деген сондай оймен өседі. Мен бұның бәрін сіздерге не үшін айтып отырмын? Бұл өтірік ақпараттың қандай сценарийға, қандай жолға әкелетінін көрсету үшін айтып отырмын. Және сол оқушысына сендіреді, бұл соғысты біздің бастамауға амалымыз қалмады деген сияқты.
Ал шын мәнінде бұл соғысты бастап отырған орыс әрине өзінің билігін сақтап қалу үшін, өзінің байлығын көбейту үшін, және Путиннің өте қатты жақсы көретін сөзі движуха деген нәрсені бізге бүткіл әлем қарсы, бізге батыс қарсы, бізді көре алмайды, біз мықтымыз деген сасық идеясын ары қарай да тықпалау үшін осы тарих кітабын балаларға жазып отыр. Және авторы кім? Әрине ол Мединский, ол жаңағы Путиннің бұлбұлы сайрап отырған, не болса байлаулы иті деп айтса болады. Өте бай адам, Европада үй бар. Тіпті анау Путиннің баспасөз хатшысы Песков мысалы, оның әйелі ақш-тың азаматы, балалары Францияда тұрады, қызы Лондонда тұрады деген сияқты. Ешкім Ресейде тұрмайды. Оның балалары 100 ұрпағына дейін жаңағы байлыққа жететін жағдайы жасалғаннан кейін әрине патриот болу өте ыңғайлы. Әрине менің жерім Украина, сол жақтағы орыс халқының қамы деп бла-бла-бла әңгімелерді айтқан өте орынды. Ал ең өкініштісі әрине бейбіт адамдардың қырылуы Украинада, және балалардың қырылуы. Әсіресе осы жолы оқ тура Киевтің орталығына келіп түсті. Ол жерде талай өзім репортаж жасағанмын, ол жерде талай өзім съемка жасағанмын. Тура орталығына келіп түскеннен кейін әрине қырылған адамның саны көп болды, 30-ға жуық. Және Запорож бар, Харьковта бар, ол жақта да өте көп адам қырылды. Соғыс қаншалықты Ресейге қымбат түссе де, ол соғысты тоқтатайын деп тұрған жоқ. Және оны Трамп та қайта-қайта Ресей соғысты тоқтатуға мүдделі деген сияқты айта береді. Бәлкім біледі Путиннің қандай екенін Трамп. Бірақ оған мүмкіншілік беруге тырысады. Бірақ көріп отырсыздар, мүмкіншілік дегеннің аты қандай? Ресейге сен жолын аша берген сайын, оған қызыл кілемді төсей берген сайын, ол соғысты ары қарай да жүргізе береді. Бүгінгі шығарылымды аяқтамас бұрын тағы да бір екі жаңалықты айтып өтейін. Біріншісі, ол ресми расталған. Болгарияға бағыт алған Еврокомиссияның төрайымы Урсула фон дер Ляйеннің ұшағы әзер қонды. Апатты жағдайда деп айтуға болады, өйткені GPS навигациясы жұмыстан шығып қалды. Болгарияға барғаннан кейін, бұл аймақ Ресейдің жеріне жақын болғаннан кейін, бұл осындай шабуылдың бір түрі. Және бұл шабуылдың не үшін жасалғанын да әрине Европа өте жақсы біледі, өйткені Европаның төрайымы дәл осы Урсула ханым Украинаға қатты көмектеседі, және жақын уақытта Ресейге қарсы 19-шы санкцияның қатал болатынын ескерткен адамның бірі. Әрине Европа Ресейдің газын әлде сатып алады, әлде соғыстың спонсоры деп сынайтындар бар, дей тұрғанмен де 19-шы санкцияның өте қатал болатынын осы Урсула ханым мәлімдеген еді. Және өзім де куәгермін, Урсула Украинаға қатты көмектесетін адамның бірі. Ал екінші жаңалық, бұл көбінесе ресми расталмаған, бірақ сыбыс түрінде естіп жүрмін. Ол Залужный Зеленскийдің орнына келуі мүмкін дейді. Өйткені батыстың, әсіресе Ақ үйдің айтқанына көнбейтін, бір шаршыда жерімді бермеймін деп қатайып отырған Зеленскийді осы Залужный алмастыруы мүмкін деген ақпарат айтылып жатыр. Менің ойымша, әрине бұл болмайды қазір. Украинада ешқандай да сайлау өтпейді. Соғыс әлде жалғасып жатыр, Украинаның даласы атқыланып жатыр. Бұндай жағдайда әскерлердің бәрі майданда жүргенде, әрине сайлау өткізу туралы әңгіме айтудың өзі миға қонымсыз, және бұны Украинаның билігі жасамайды. Сіздер қалай ойлайсыздар? Комментарийға жазыңыздар, пікірлеріңізді білдіріңіздер. Қазақ тілді ақпараттың кең таралуына қолғабыс беріңіздер. Онда келесі аптада кездескенше.